Қойып жіберейін осы жерде ғана. Біздің патшамыз, ұлы көшбасшымыз, аты аңызға айналған адам, Суперджамптың 20-шы рангтағы фаундер, интеллект тренері Амангелді мырзаға береміз. Рахмет, рахмет. Суперджамп ассоциациясы қазірдің өзінде 76 елде жұмыс істеп тұрған жаңа индустрия. Ол адамзатты өздігінен жойылып кетуден қорғауды алдына мақсат етіп, адамдардың көңіл күйін, отбасының қарым қатынасын, денсаулығын жақсарту, көңіл күйі мен энергиясын көтеру, эмоциясын қадағалау, сонымен қатар кризистен, күйзелістен шығу жолдарын, бақытты болуды және басқа да түрлі түрлі өзінің проблемаларды шешуге арналған сегіз жаттығуын ұсынады. Бұл сегіз жаттығу адамның ақыл ойын, санасын, эмоциясын жаттықтыру және энергетикасын көтеру арқылы алдына арман, мақсат қою жолымен осындай адамды жаттықтырады. Бұл методика, сегіз жаттығу оңай және кез келген жерде орындауға ыңғайлы. Сондықтан осы жаттығулардың алдын ала болады кездесуге шақырамыз деп мен түйіндеймін. Ура, ура, ура! Молодцы. Өте